құрметті достар, бүгін керемет күн. Бүгін қандай күн? Бірінші сәуір. Көңіліміз көтеріліп, жадырап, тек қана азынан кешке дейін бүгін күліп жүретін күн. Сіздерді қайда, мен өзім күліп жүрім. Я, құрметті достар, қайырлы таң. Ал сіздермен әдеттегідей студия 156 таңғы бағдарламасы. Ал бүгін бір сағат көлемінде сіздермен бірге болатын Хамид, Айна және де мен кім? Асан мажет. Және де Асан бүгін киімі бір ерекше, киім үлгісі кәдімгі. Иә, біздің Асан өзінің киім үлгісін өзгертті, айтпақшы. Жастық сақты тастап, бұл кәдімгі үлкен өмірге аяқ басты. Үш баланың әкесі ретінде мен бүгін енді айта аласыңдар. Бастамадық бапке. Бастаймыз біз бүгін. Ендіше бастаймыз. Достар, бүгін 1 сәуір және бүгін халықаралық күлкі күні деп жатады, иә? Иә, бүгінгі біздің бағдарламада соған арналатын болады, халықаралық күлкі күніне. Сондықтан әдеттегідей қоятын сұрақтарымыздың бірі, сіз жалпы осы 1 сәуір күні қалай алдандыңыз? Не болмаса, қалай адамдарды алдадыңыз? Жалпы 1 сәуірді қалай қызыққа толтыра алдыңыз? Тарихыңызда өзіңіз. Ең үздік өз ойымен бөліскен көрермендерге бізде сыйлықтар бар. Міне, бұл көріп тұрғаныңыздай Сансей деп аталатын жаңа альбомның презентациясына 2 жолдама. Сондықтан міндетті түрде хабарласыңыздар. 4 сәуір күні өтеді. Иә, 4 сәуір күні өтеді. Міне, осындай тамаша кешке барғыларыңыз келсеңіз, бізге хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефондарымыз 267-60-67 және 267-60-68. Және де осындай маған сұлу ажарыма керемет көрік беріп тұрған маған ғана емес. Маған? Енді кешіріңіздер, жайлап біртіндік көріп жатырмын. Айнаға және де Асанға баршамызға киім үлгісін ұсынған La Moda және Mango Terranova бутиктеріне өз алғысымызды білдіреміз. Ал енді алғысымызды айтып біттік, бүгінгі сыйлықтарды айтып біттік, кезек әрине күнтізбеде. Бағанағы айтқандай, бүгін халықаралық күлкі күні, бұл күнді қазақтар өздеріне жақындатып, алдар көсе күні деп айтып жатады. Міне, сондықтан бүгін алданып қалуларыңыз әбден мүмкін. Кейбір адамдар таң атпастан да алданған шығар. Егер қалай қызықты алданғансыңдар, бағанағы айтқандай, бізге телефон шалып, міндетті түрде айтып беріңіздер. Қостар-қостар сызыл түбін салады, сол әнімен тербелтеді даланы. Не үшін өлімді айтып атын? Себебі бүгін дүниежүзілік құстар күні екен. Достар, құстар қазір қызыл кітапқа еніп бар жатыр, демек жойылып бар жатыр. Сондықтан да құстарды аялайық. Шыр-шыр еткен бейбітшіл тәуелсіз елімізде осындай сайраған құстарымыз көп бола берсін. Құстар мерекелерімен чих-чих-чих-чих деп. Түсінген шығар, иә, құстар сені қалай ойлайсың? Арғыры жабасыңыз ба? Құстадым ғой. Құстарды далаға шығып бүгін. А? Бүгін далаға шығып. Таңертең құтқан жоқсың ба? Құстарды ма? Иә. Жоқ, құстар әлі тұрмаған екен, мен ерте келдім. Иә. Құстар енді тұрады, ауылда әтештер тұрған шығар, бірақ қаладан құстар. Қаланың құстары кеш сұрасын. Жарайды. Хамид, мынау не білесің ба? А, бұл не ғой? Ана, бай адамдар ұстайтын, ұстайтын зат қой десе. Бұл деген не ғой, жаңа баяғы рубль емес па? Иә. Доллар. Доллар. Бұл доллар және бүгін доллардың белгісінің туған күні екен. 1778 жылы, яғни дәл 1 сәуірде Нью-Орлеандық Оливер Поллок аталмыш валютаның белгісін ойлап тапқан екен. Экрандарыңызда міне доллардың белгісі, S әріпі 2 сызығы бар. Міне бүгін осы әлемге ең әйгілі адамдардың ең сүйікті белгілерінің бірінің ойлап тапқан күні екен. Және де 1938 жылы дәл осы күні Швейцарияда тез ерітілетін кофе сатылымға шыққан болатын. Кофе кәдімгі тез бұқтырылып, тез дайын болатын, тез ішіп шырайындашатын кофе дайын болған екен. Өз басым кофені ұнатпаймын. Кофе ішіңіздер? Кәдімгі қазақтың шайын ұнатамын. Міне, ал енді біз біртіндеп туған күн иелеріне келдік. Дәл осы күні 1809 жылы орыстың ұлы жазушысы, драматург, сыншы Николай Гоголь дүниеге келген екен. Міне, енді таныстырмай қояйық, Гогольді бәрі таниды деп ойлаймыз.
Гоголь көшесін ба? Алматыдағы. Иә, Гоголь көшесі. Сонымен кеттік 1925 жылы. Бүгінде айтулы туылған күн. Бүкіл қазақ елінің туылған күні деуге болады. Қазақ дауысы. 1925 жылы композитор, дирижер, дәулескер домбырашы, КСРО халық әртісі, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, халық қаһарманы Нұрғиса Тілендиев ағамыз дүниеге келген күн екен. Барша қазақстандықтарды құттықтап қоюға болады. Иә, әріптестер, сіздердің рұқсаттарыңызбен мен инста жаңалықтарын бастасам деп отырмын. Ал енді күні кеше Астана қаласында біздің, Қазақстанның режиссері Ермек Тұрсынов ағамыздың «Кенже» атты фильмінің тұсаукесері өтті. Сондықтан да Ермек ағаны және де өзімнің өнердегі досым, бауырым Жандос Айбасов атты актерімізді шын жүректен осы тұсаукесермен құттықтаймыз. Құтты болсын. Тағы да бір шапалақтап қояйық. Менің айтатын жаңалығым мынандай. Қанандай. Бәріміз білетін Дастан Оразбеков. Енді қыздар тобын құрмақшы екен. Өзінің ұлдар тобы бар. Енді сол ұлдар тобына осы қыздар тобын құрмақшы. Бар. Қыздар жоқ. Мен барайын деп жатқан жоқ маған. Оған кастинг жариялады. Ол кастингке әрине екінің бірі түсе алмаса, бірақ келесі жобаға, келесі сайысқа келген кез келген адам түседі. Себебі ол былай деген екен. Осы топқа ең үздік атау таңдаған адамға өте керемет бір сыйлық бар дейді. Қандай сыйлық екен айтпай қояйын, бірақ шынымен де кішкене ойланып, бір ерекше топқа ат табатын нәрсе. Қатсам ау деймін, осыған қатсам ау деймін мысалы. Ат ойланып отыр деп. Ат ойланып қалды ма? Бүгін тағы да инста жаңалығы, барлығымызға белгілі Әлия Назарбаева ханым продюсер атанды. Оның ең алғаш продюсерлік жұмысы «Дорога к матери» фильмінен бастау алатын болады. Құдай қаласа, келешекте осы фильмді барлық кинотеатрлардан көре аласыздар. Құттықтаймыз. Ал енді Асан сөз кезегі өзіңізге. Жақсы, рахмет. Ал енді мен бүгінгі тағамды даярлауды бастамас бұрын алғыстан бастасам деп тұрмын. nomnom.kz сайтына алғысымыз шын жүректен шексіз. Енді ең жылдам қызмет, яғни ең дәмді тағам осы nomnom.kz-те. Бүгінгі даярлайтын тағамды айта кетсем, мен дәмді пісірмесін дайындаймын. Оған маған брокколи керек. Және де тағы не бар екен? Екі дана жұмыртқа, сары май, және де сүзбе. Ал енді пісірмемді даярлауға кірісе берейін. Ал әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Біз дәл қазір бізге телефон шалған көрерменді қабылдайық. Есімі Жалғас. Алло, қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң. Жалғас, иә, дұрыс қой? Иә, Жалғас. Жалғас, сәлеметсің бе? Дұрыс, мен Алматы қаласынан звондап тұрмын. Бүгінгі мейрамдарыңызбен сіздерді құттықтаймыз. Рахмет. Бүгін алданып қалмаңыздар деймін, бірақ алданғанда кішкене қызықтырақ қой. Иә. Мен бүгінгі тақырыпқа кезінде алданғанымызды, былтырғы алданғанымызды айтқым келіп отыр. Тыңдап тұрмыз. Мен өзімнен кейін сіңілім болған, тұрмыс құрмаған. Сол қыз как раз сол күні үйге қонбай қалды да, подружкаларының үйінде болып. Соны таңертең ұйықтап жатсақ, бір ағамыз звондайды. Неғып ұйықтап жатсыңдар, біз есіктің алдында тұрмыз ғой, осылай құда келді үйге деп. Біз өзіміз жер үйде тұратынбыз. Сосын қандай құда келді деп біз шошып таңертең ұйқылы ояу ұқпаймыз естемен, бірімізбен біріміз ұрсысып жүрміз. Ей, есікті ашсаңдаршы заборды, құда келіп тұр, енді ақылдасайық, не істейміз, бізге звондапты, біз келіп тұрмыз дейді. Біз үйде мамалар жоқ болған, ол кісілер санаторияға кеткен. Қорқып мамалардан не істерімізді білмейміз, есік ашайық десек тағы қорқамыз. Мамаларға звондап жүрміз, мама осылай жұлдызды алып кетті, не істейміз, сіздер қашан келесіздер деп. Мама қуанып десеңіз. Қайдан мамамыз бізді ұрсып, бір қызға қалдырған, бір қызға ие бола алмайсыңдар деп. А сіз де бойдақсыз ғой әлі? Содан не оны? Бізге ұрсып, күйеу баласына ұрсып, сендер неге енді бір нетпейсіндер деп, ренжіп жатыр ғой мамалар.
Содан ана ағамыз қоймайды, заборды ашсаңдаршы деп, ол қайта-қайта қоймайды. Атып шығып, жолдасым атып шығып, заборды ашсақ, ешкім жоқ заборда. Есіктің алдында тыныш. Қайтып звондаймыз, қайда тұрсыздар деп. Сөйтіп ағамыз айтады, бүгін 1 апрель, алдау күні, ха-ха-ха деп телефонды қоя салған, қызықтар болған. Ал бүгін ешқандай әлі алданғамыз жоқ. Пока ешкімге сенбейміз деп отырмыз бүгін. Енді күн батқанша әлі талай уақыт бар ғой. Алданып қалармыз деп үміттеніп отырмыз. Алданып қаламыз деп үміттеніп отырмыз. Рахмет сізге. Рахмет сізге ойыңызға. Ахамид, бір қызықты жайт, маған ең ұнаған жері алдаған жаңағы кісінің күлген жері. Ха-ха-ха деп күлген жері өте қызықты болды. Ха-ха-ха. Керемет. Керемет. Иә, міне достар, осындай өз ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар, өзіңіздің басыңыздан өткен осындай әзілдермен бөлісе отырыңыздар. Ең үздік бағанағы айтқандай телефон шалып өз ойын білдірген көрермендер. Бүгін бізде қонақта Жанатбек Бәйтек әдеттегі кән есташ жүрек. Қош келдіңіз аға. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Сәмін. Ассалаумағалейкум. Негізі көрермендердің бәрі алданып қалды. Жанатбек емес, Бауыржан орда болып шықты ма? Қош келдіңіз аға. Қош келдіңіз. Редакторларға айту керек еді. Мен мысалы Жанатбекке дайындалып келдім. Менде сценарий да. Білесің бе? Жанатбек шақырып еді ғой, неге өйтті? Иә, Жанатбек байдеді. Аға, сіз білмеймін, дайындалған сіздер, мен бүгін тамақ даярлаймын, сол үшін маған бәрібір, кім келсе де бәрібір. Аға, қуаныштым келгеніңізге. Жоқ, біз сценарий бойынша дайындалып келеміз, аға, сіз кешіріңіз. Онда сіз асханаға келерсіз. Редакторлар шақырайық мұны. Өздері отыра берсін. Маған айтқаны, сізді шақырып жатыр деді. Сізге Жанатбек деп айтқан, яғни сізде мен де алданған болып тұрмын. Жоқ, кешіріңіз, аға, біз Жанатбек шақырған болатынбыз. Жарайды, онда жақсы деп мен жерейін орын. Әрине, ол әзіл болатын. Әрине, бүгін алдау күні. Және, бізде қонақта Бауыржан ағамыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң баршаңызға. Көңіл күйіңіз керемет таңыр. Көңіл күйіміз керемет. Енді үй қосқанған сияқты. Иә, Хамид пен Асанның көңіл күйіне жету қайда енді. Бұлар таңертең қосып қойсаң, өте сондай көңілді жоғары, көңіл күй сыйлап, Хамид тіпті ұйықтамаған адам сияқты, кешеден бері жүрген сияқты. Біз ұйықтамаймыз ғой, ел үшін. Батарейкісі бітпей жүрген сияқты. Хамид, кәдімгі ұялы телефон сияқты, кешкісін өзінің батарейкаға қойып таңертең. Иә, таңертең сондай. Таң атпай ойлаймын, осы таңертеңгі таң атпай адам ұйқысына шыға алмай отырған кезде, Хамидқа осындай күлкі қайдан келеді екен деп ойлап жүрмін. Қонақ, мен сияқты қалдым ғой. Бүгін бір алдау күні, бір керемет күн десек болады. Қоңырауды басқаннан кейін Жанатбек Байтеков мырза деген кезде өзім бір түрлі болып қалдым. Алдандыңыз ғой, яғни. Алдандыңыз, кофе ішіп отырсаңыз. Қандай күйде болдыңыз? Алдандым да, бірақ алдау екенін бірден түсініп қойдым. Бірақ кофе ішіп отырыңыз деп шай құйып қойғасың да. Тек алдау енді, кешіріңіз. Рахмет. Яғни ең алғашқы алдаған бүгін біз болып тұрмыз. Алдаған сіз болып тұрсыз, бірақ таңертең мен біреуді алдап үлгердім. Қалай? Осы қазір ғана келе жатып әйелімді алдап кеттім жолда. Бұл қалай болды? Айтып берсең. Әйеліңіз сіз енді бірінші рет алдап тұрған жоқ шығарсыз енді. Енді әйелді негізі. Әйеліңіз бүгін ғана алдап тұрған жоқ шығарсыз. Әйелді жиі-жиі алдау керек. Олар алданып қалған жақсы көреді, алдағанды жақсы көреді. Өтірік айта салса. Бірақ алдаудың да түр-түрі болады. Алдаудың түр-түрі бар. Қалай алдау керек? Сосын ана бір мақал бар ғой, әйел ана еркелесе жеңеді, ашуланса жеңіледі деген әйелге қатысты. Әйелге қатысты. Ары қарап айта беріңіз. Жалпы әйелге бір алған көйлегі өзіне жараспай тұрса да, қандай керемет болып тұрсың деп өтірік алдап қойса, ол зияны жоқ. Ол өте пайдалы ғой. Пайдалы алдау, пайдалы деп ойлаймын. Меніңше бұл өте қауіпті алдау. Себебі ертең барып бір дос қыз айтады, мынау не киген көйлегің нашар дейді да, сол кезде күйеуіне келіп айтады, сен неге маған былай айтқансың деп. Мен айтамын ғой, дос қызың сені алдап тұр. Сен дос қызыңа сенесің бе, әлде сүйген жарың маған сенесің бе деймін. Жоқ, бәке, енді бүгін қалай алдандыңыз? Бүгін былай алдандым. Менің осы студияға келе жатқанымды білмей. Жаңа Алматының кептелісі енді белгілі ғой енді. Бүгін 1 апрель тіпті ерекше кептелісі екен. Таңертең ерте шығып кеткенмін. Сөйтіп менен кейін оянса керек,
Қоңырау шалып сұрайды, қайда кетті? Сіз білмейсіз, сізден кейін оянған. Иә. Қайда кетіп қалдың дейді. Қоңырау шалып, қайда кетіп қалдың машинада? Мен айтам, білмейсің бе? Айтпап бердің. Жоқ айтқан жоқсың, Ақтөбеге тойға шығып кеттің. А, мен білмей қалдым. Қайда ертең таңғы рейспен таң атпай ерте тұрып Ақтөбеге тойға шығып кеттің деп алдап жібердім. Осы атқанда енді көріп күліп отырған болар. Жоқ, ол кісіге енді жақындағанда хиттебиді қосып деп айтпаған екен. Енді таңертең оянған кезде қосады енді хиттебиді, қазір көріп отырған шығар. Сен алдандың жаным. Керемет, керемет. Керемет, тамаша. Ой, бәрекелді. Бүгін күлкі күні, кереметтей көңіл күй сыйладыңыз. Жалпы өзіңіздің ұйқыңыз қанған сияқты, түріңізге қарасақ. Жақсы, жақсы. Қаншалықты ерте тұрасыз? Енді қатты көбіне ерте тұрамын деп айта алмаймын, бірақ енді кейде осындай белгілі түсірілімдер, басқаша театрдағы репетиция болған кезде нешеде болсын, 7 болсын, 8 болсын, 9 болсын тұра беремін. Ал былай күнделікті өмірде сағат 10-да будильнигім қойылып тұрады, сағат 10-ға. Бірақ ерте тұруға қиналмаймын, өйткені әскерде болғам, дағдыланып қалғам, кез келген уақытта тұра беремін. Мына театр дегеннен шығып отыр ғой әңгіме. Мына ұзынқұлақтардың естуінше тамаша театрындағы қазіргі актерлардың барлығы бөлініп кетіпті деп. Сондай қауесеттің қаншалықты растығын. Қауесетті енді бұл жерде халықты, бұл енді шындық, халық алданып қалды деп ойланып қалмасын. Иә, арасында да 35 жыл тарихы бар. Тамаша ойын сауық отауында қызмет еттік, жұмыс жасадық. Бас режиссер Асылбек Боранбай деген азамат. Ол енді бір солай болу керек сияқты. Кезінде тамашада жүріп Бауыржан Ибрагимов өзінің Бауыржан шоу деген театрын ашты. Бауыржан шоуда жүріп Әбу Насыр ағамыз өзінің Нысана деген театрын ашып кетті. Шаншарда жүріп Нұржан Төлендиев өзінің Алдыраспан деген театрын ашып кетті. Сөйтіп енді ол кісі 20 жылдан бері сол театрда қызмет жасады, шәкірт тәрбиеледі, біздерді жұмысқа алды, қабылдады, үйретті дегенде енді өз өзіне келіп, өз өзіме толдым деген сияқты қылып, және біздің тағы да көп азаматтар айтуыменен, өзінің ұйғарымыменен бір театр ашып жатыр. Ол театр ашып жатыр. Әзірге атын да айтпай қояйын. Атының өзі құпия. Бірақ аты бар. Бірақ құрамында сол әртістер қалды ғой. Жаңалар да қосылады. Қосылады, иә? Қосылады. Қара шаңырақта кім қалды? Қара шаңырақта сол тамашаны отбасыдан дүниеге әкелген, сахналық қойылымнан бастап үлкен шоу концерттің деңгейіне дейін жеткізген Ұлыққан Есеновтің қызы Әлия деген әпкеміз бар. Әлия Есенова Парвиз Назаровтың әйелі. Танимыз. Ол енді тамашаның жаңағы документі бойынша әлі соның қолында, сол әкесінен мұра қылып алып соны. Енді ізін әрі қарай жалғастыратын шығар. Біз енді Асекең Нұржан Тутов ағамыз режиссерлікті алды деген. Режиссерлікті алды дегенді естіп жатырмыз. Басқа состав, басқа команда жинайтын болған шығар. Жаңағы Исатай басшысы мен қосшы деген Асекең бастап осындай жасап жатыр да, мен шақырғаннан кейін мен сол кісімен біргемін. Ал сіз Нұржан аға шақырса, қара шаңыраққа келсейші, осында ары қарай жалғастырайық, тамашаның тарихын созайық десе, қайсысын таңдайсың? Онда Нұржанға кетемін десең. Жоқ, әрине, мен жалпы тамашаға шақырған сол Асылбек ағамыз болатын. Сондықтан да мен сол кісінің қасындамын. Су ішкен құтығыңыздан? Иә, мен ондай жігіт емеспін. Сондықтан да басында мен шыны керек, ол мені Әлия әпкемізге рахмет, сол Ұлықпан ағамыздың несін жалғастырып, кәсібін жалғастырып жатқанымызға. Бірақ мен оны танымайтын, білмейтін. Ал енді Асылбек Боранбай ағам сол театр актері, өзі тамашада жұмыс істейді. Кез келген актерларды барлығыңызды таниды, кімнің қандай мүмкіндігі бар біледі. Сондықтан мен шақырған сол кісі. Сондықтан да мен ол кісі қайда болса, мен сонда деген сияқты. Жақсы, бәке, енді тақырыпқа қайта оралайық. Өзіңіздің есіңізде қалған, бір алданған, болмаса біреуді алдаған кезде, өзіңіз өткені әзілге жақынсыз, білеміз, әзіл өнерінде жүргеннен кейін өнер адамдарының өзі бір бірін алдаудағы жаңағы қалжыңдары кішкене қаттылау болады, өзіңіз жақсы білесіз. Сондай бір есте қалған алдау болды ма? Иә, енді ол біразы бар енді есте. Кейде біреу сондай бір сәтті алдаулар болып отырады, кейбіреу онша емес деген сияқты. Дәл осы сол тамаша театрындағы болған жағдайды айтып кетейін. Мысалға 1 апрель екені есімде жоқ, бір кезекті бір концертке дайындалып жатсақ керек. Сол Асылбек ағамыз таң атпай телефон соқты да, сені жаңа Әлия шақырып жатыр деді. Яғни үлкен бастығымыз Әлия шақырып жатыр деді. Неге деп едім, білмеймін, срочно келсін деп айтты, тездетші деді. Соны жарайды деп тұтқан қоя салдым да, әдеттегідей барып жетіп бардым үйіне.
Жетіп барып, жаңа ол кісі жер үйде тұрады, қақпасын басам, соны әлеп кем шықты. Екеуміз әңгімелесіп тұрмыз, не кір демейді, не шық демейді, не кір демейді. Сіз бірдеңе күтіп тұрсыз. Иә, мен бірдеңе күтіп тұрмын, шақырғаннан кейін бірдеңе айтады шығар деп, сөйтіп амандық соғып сұрасып болып, содан кейін айттым, не ап шақырдыңыз деп айтады, мен шақырған жоқпын. Қалай сіз шақырдыңыз? Әсекең звондады маған таңертең, срочно жет деп айтты, жет деп айтты деп, мен келіп тұрмын десем, бауыржан бүгін 1 апрель ғой дейді, сол кезде бір қатты есімде, қатты күліп өзімнен өзім, сол бір қатты есімде қалып қойды. Сол 1 апрель күні әсекең хабарласқан кезде бірден, қазір алданып қалмайын, алданып қалмайын, алданып қалмайын дейді. Есенбейтін болдым. Иә, дейтін болдым. Бізде хабарласқан көрерменіміз бар екен, бұл кісі кімге алданыпты? Алло. Алло. Қайырлы таң. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгінгі мейрамдарыңызбен. Рахмет. Сізді де құттықтаймыз. Аға, мен де 1 апрельде бір әзіл жасағанбыз, соны айта кетсем деп. Бұрын жас кезінде оқып жүргенде жаңағы жатақханада тұратынбыз 3-4 қыз. Содан жаңағы подружкам бар екеуміз, бірінші жаңағы сәуір ғой, алдайық қыздарды деп. Ана подружкам алды да уксусты ашып, крышкасын қасына қойып, уксус қасына қойды да жата қалды. Содан қыздар кірмей ма енді комнатқа әрі бері. Мен жаңағы өтірік истерика жасап, ойбай Роза, оның не істегенің керек емес еді ғой, соғасын мұның не деп бетінен әрі бері ұрамын, анау мыңқ етпей жатып, қыздар келген арқай. Жоқ, қыздарыңыз иіскемейді екен да, ана аузына уксусын іш. Енді жаңағы не ғой, шоқым состояние ғой бәрі. Жоқ, жалпы мен айқайлап жатырмын ғой, не болды Роза, қойсаңшы бұның. Шашты жайып тастағансыз. Скорый, скорый деймін. Сөйтсек бір қыздың сол жерде жүрек ұстап, масқаралы. Шынмен скорый. Қолызға шақырып, алып кетіп, ағысын аяғы ұлшу болып, қашы сондай қызықпен біткен 1 апреліміздің қаузыңы. Әйтеуір бәрі аман есен ғой. Аман есен ғой, аман есен. Жаңағы просто ана қорқып кеткен ғой, жүрегі ауырады екен. Енді қалжыңдайтын нәрсе тапқан екенсіздер. Енді ол қызды шақырмай қоя салу керек та, мен енді. Енді сіздерді уксус ішкізбей ақ қоя салуларыңыз еді. Ой, бәрекелді. Алдаудың да көп рахмет сізге. Кешіріңіз, сөзіңізді бөліп жіберсем. Алдаудың да түр бар. Кейбіреулер осы бас жоқ, құлақ жоқ, біртүрлі жаман хабар айтып алдайтынды. Бір анекдот есіме түседі, енді айтсам болатын шығар деп ойлаймын. Ойбай, болады ғой. Бірақ енді өте бір қатты білмеймін, күлкілі ме әлде қорқынышты ма? Жоқ, айта беріңіз. Жалпы 1 сәуір күні болған жағдай екен. Сөйтсе шынымен болған жағдай. Жоқ, анекдот қой енді. Анекдот. Анекдот 1 сәуір. Сөйтсе шешесі сыртта кір жуып жатса, баласы жүгіріп келіп айтады дейді. Мама, мама, төбеде шатырда папам асылып өлгелі жатыр деп. Шешесі не дейді деп жүгіріп жуып жатқан кірін лақтырып тастап, 5-ші этажға көтеріліп шатырға шығып жатыр. Жердік деймін ғой. Шығып қараса ешкім жоқ, баласына келіп, "Не қып отырғай айтасың?" десе, "Не қып отырғай алдадың?" десе, баласы айтады дейді, "Әрине алдайым, бүгін 1 апрель папам өйткені подвалда асылып жатыр" деп. Күлкіліден көрі қорқыныштысы осы шығар деп ойлаймын. Сол сияқты бір сәтсіз нелер де болады. Қара юмор дейді ғой. Мен бір 2 дос осы 1 апрель күні бірін біріне басқа телефоннан арқылы телефон шалып қорқытып, жаңағы ақша сұрап, олар сөйтсе өздері біреуге қарыз болып жүр екен, аттарын айтпай ақ қояйын, типі жаңағы бір баскесерлер бұзақылар ұқсап хабарласып ақшаны қайтарып бер деп. Одан аналар қорқып, қанша дегенмен әйелдің жүрегі ауырып больницаға түсіп, әлі күнге дейін сол 1 сәуірде деген екеуі араласпайды. Жанұясымен араласып жүрген достар кейін бірін бірін кім екенін біліп қойғаннан кейін адам емес екенсің деп екеуі бір біріне ренжіген соншалық әлі күнге дейін араласпайды. Бірақ бәке, сөзіңіз аузыңызда бір сондай құрбылардың арасында болған бір қалжың болыпты, сотқа беріп жатқан да жағдайлар болған екен. Соттасып жатқан. Иә, сондықтан қалжыңдаса білу де өнер. Иә, әрине. Біраз адамның несін түсіріп тастады ғой. Қорықпағанша. Сізге дәл қазір хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық соны. Алло. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Есіміңіз Арнұр, дұрыс қой? Иә, Арнұр. Аха, Арнұр, сіз бізге бүгін не дейсіз? Бүгін өйткен мен бүгін алдау деп те ондай мереке екенін білмеппін бүгін негізінде. Біздің түнгі сменде жұмыс істеген. Шаршап таңғы сағат 6 үйге келген кезінде бір шамамен 6:30-да менің ауылдағы ағам мен жеңгеміз сонда айтшы, апа мен ата кеткен болады, бүгін таңертең жетіп қалу керексің, автовокзалға барып күтіп алшы деген ғой. Сосын жарайды деп ұшып бардым, күтіп
кірістерім бір сағаттай болды, қайта қайта звондаймын, қаяқта енді дедім ше. Олар жолда келе жатып, нөмірлерін беріңдерші, апамен атын десем, бермейді жаңағы ше. Күтіп ал деп, мен жаурап қатып қалдым мына жақта бүгін. Ары бері қайта қайта звондаймын, аға мен жеңгеме деп бір трубканы алмайды, алмайды. Мен мына жақта тұрмын, ары бері сосын бір кезде уже бір жарым сағат өтті ма, келген болса бір 20 минут болды уже қазір үйге келгеніме. Сосын мен жаңағы маған звондап тұрып айтамын. Қазір келген ғой, ойлашы. Сен алдандың дейді да маған. Ой, қалай сонда деймін, сіз мен еріккеннен жүрмін ба деді, мен әлі ұйықтауым керек, кешке жұмысқа баруым керек деп айғайлап жатқанмын ғой телефонмен. Сосын трубканы қоя салды, жеңгем звондайды, не болды сонша, бір ашуланып бір еркелеп едік сен дегенде, түсінбей қалып жаңағыдай нервім ұстап үйге келгенім осы. Сәхеттебені қосып қойып отқан, тура бүгінгі өзімнің басынан өткеннен кейін шыдай алмай хабарласып айтайыншы дедім осыны. Ой, бәрекелді, керемет, міне нағыз мықты. Сіз жалпы бүгін 1 сәуір алдау күні екенін білмейтін жалғыз жан шығарсыз, иә? Иә, көп рахмет сізге. Рахмет, мына Арнұрдың мынандай кереметтей оқиғасына қатты күлкім келді. Біз үзіліс жариялап бір жақсылап күліп алайық өзіміз. Кәдімгі шынайы. Содан кейін қайтадан қауышатын боламыз. Қайырлы таң, арнамызға жаңа қосылған көрермендеріңіз болса, бұл студия 156, ал енді бүгінгі 1 сәуірге қатысты біздің бағдарламамыздың тақырыбы «Әзілің жарасса» деп алып жатырмыз. Сондықтан да өздеріңіздің ұтымды ойларыңызбен бөліссеңіздер, Хамит қазір көрсететін болады. Сыйлығымыз бар. Отырған адамды жұмсап болды, Хамит анам көрсететін болады деп. Мінекей. 4 сәуір күні өтетін «Сансей» атты альбомның, яғни тұсаукесері. Ал енді Айна, сөз кезегі өзіңде. Рахмет саған, Асан. Иә, бүгін 1 сәуір күлкі күні деп айтып отырмыз, не болмаса алдар көсек күні дейді кейбіреулер. Соған байланысты менің дайындап келген жаңалықтарым бар. Және мен бастайын. Күлкіні зерттейтін ғылым бар екен. Бұл ғылымның аты гелатология деп аталады. Бұл ғылым 20-ші ғасырдың 70-ші жылдары пайда болған, әрине оларды ойлап тапқан американдықтар. Міне. Келесі айтатын жаңалығым, статистикаға сенсек, балалар ересектерге қарағанда 300-400 есе көп күледі екен міне. Және ал үлкендер болса тек қана күніне 15-20 рет күледі деп айтып жатады. Жалпы Бауыржан аға, сіз күніне неше рет күлесіз шамамен? Мен енді соны есептеп көрмеппін қаншалықты күлетінімді. Бірақ жиі күліп жүресіз ғой? Жиі күліп жүремін, иә. Иә, әбден дұрыс. Және жиі күлген денсаулыққа да пайдалы дейді. Себебі біз күлгенде біздің тынысымыз кішкене басқаша болады. Яғни біздің өкпеміз тазарады дейді. Сондықтан жиі-жиі күліп жүріңіздер. Бұдан басқа әрине күлкі адамның ағзасында эндорфин деп аталатын бақыт гормонын туғызады. Сол кезде адам өзін бақытты сезінеді екен. Міне. Бұдан басқа күлкінің тағы да пайдасы бар. Бұл әрине қыздарға өте жағымды жаңалық. Күлкі жалпы артық салмақтан арылуға көмектеседі екен. Сондықтан жиі күліңіздер, диетаға отырғаннан өстіп күліп жүрген. Артық салмақты әлде қайда артық? Айна, артық салмақты алып тастағанмен беттерін әжім түсіріп тастамай ма? Айтпақшы, әжім туралы көп адамдар күлкі осы бетке әжім түсіреді деп ойлайды. Соңғы ғалымдардың зерттеуі бойынша ол дұрыс емес екен. Яғни көп күлсе, неғұрлым көп күлсе, соғұрлым адамның бетіндегі бұлшық еттері қатаяды дейді және әжім болмайды дейді. Енді оны қаншалықты рас екенін білмеймін. Бірақ көбінесе қыздар күлгенде кішкене о деп күлуге тырысады да, әжім пайда болмас үшін. Иә, бірақ меніңше бұндай күлкі болмайды. Егер күлгіңіз келсе, шынымен де бар жан дүниемен күлген абзал сияқты. Міне, айтпақшы, бағанағы айтқандай, күлкінің жаттығуы да бар екен. Күніне 30 минут солай 3 рет күлсе, яғни бағанағы артық салмақтан арылуға болады дейді. Міне, содан кейін тағы да бір өте қызықты жаңалық. Бұны Израильде өткен тәжірибе жүзінде анықтаған екен. Яғни күлу, яғни күлкі әйел адамдарға жүкті болуға көмектеседі дейді. Міне, және осындай жүкті болуға көмектеседі деген? Иә. Күліп-күліп көтеріп қалған ба? Көп күле берсің. Көп күле берме, жүкті болып қаласың, не? Көп күле берме. Күле берме, көтеріп қоясың. Міне, яғни адамдарды, әйел адамдарды екі топқа бөлген екен. 100 адамнан, яғни 200 адамы бұл тәжірибеге қатысқан.
Және бірінші топта кәдімгі қарапайым медициналық ем қабылдаған ол топ, яғни бала көтер алмай жүрген әйелдер. Ал екінші бала көтер алмай жүрген әйелдердің тобы ешқандай ондай ем қабылдаған жоқ, бірақ тек қана көңіл күйлерін көтеріп, сүйдіп күлдіріп жүрді. Және екінші топтағы жүкті болған әйелдердің саны бірінші топқа қарағанда 2 есе артық болған екен. Міне достар, күлкінің осындай пайдасы бар. Сондықтан жиі-жиі күліңіздер. Әрине орынсыз күлмейік, иә. Сондықтан орында әдемі күліп жүре беріңіздер. Міне, жаңалықтарым бітті. Айна, сенің де жүзіңнен шуақ кетпесін, өзің сондай күлімсіреп қалған қызсың. Ал енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Мен сау, аға. Алло, қайырлы таң. Алло, қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Иә, есіміңіз кім болады екен? Диана. Диана. Бәрімізді, сіздерді де бүгін құттықтаймын. Бәр алдағы күнімен, басқа мейрам күнімен құттықтаймын. Рахмет. Иә, бүгін кофе, доллар. Кофе, иә, доллар ойлап тапқан күні. Да, ол бәрімен жақсы көремін, өте жақсы көремін. Осы доллар. Кофені де, долларды да бәріміз жақсы көреміз, әрине. Иә. Бүгін алдағы күні мен бүгін алдадым баламды. Бұл айтты бүгін мектепке. Мен айттым, баға бармай, әлі ерте ұқта, бүгін жоқ қой, бармайсың мектеп. Барам деді, жоқ, бармайсың бүгін. Жоқ, барам, қалай барам, бармайым. Давай басқаларға звондап тұршы мектеп. Содан әлі ұқтап жатыр дәңіз. Әжерай, бүгін бірінші сәуір. Алдау күні. А, деді, мүмкін точно бүгін жоқ мектеп. Білмеймін, мүмкін жоқ. Жалпы сіздің балаңыз ғой, иә? Жалпы бүгін сабақ күні. Туған анасыз ғой, иә? Ол күнде мен өзім алдаймын бәріңізді. Ал өзім білемін, что бүгін алдау күні, поэтому мені ешкім алдау. Яғни сізді ешкім. Бізді алдаңызшы бізді. Алдамайды мені, потому что мен постоянно есімде тұр бүгін алдау күні. Ал шынымен келгенде, Диана, бүгін кофе күні емес. Бұл біздің ойлап тапқан жаңалығымыз. Ну вот, мен поэтому өзі ойладым. Сіздерді бүгін бұл... Сонда алдандыңыз ба? Жоқ, алдамадым. Ал бүгін түсінімен кофе күні? Ну, жоқ. Алдандыңыз, Диана. Рахмет сізге көп-көп. Не туралы әңгімелесіп отырсыздар? Қыздардың арасында болып отыр. Иә, түсіндім. Рахмет сізге көп-көп, Диана. Бұл кісілер әйелдер тілінде сөйлеп отыр. Әйелдердің өздерінің тілі бар. Біз түсінбейміз, иә. Қазақша, орысша, сосын еркекше, әйелше деген өздері тілі. Еркекше сөздер. Иә, еркекше сөз, әйелше сөз. Иә, сондықтан әйелдердің сөзін. Ал енді бәке, тақырыпқа қайта оралайық. Бүгін күлкі күні деп жатырмыз, алдау күні деп жатырмыз. Тағы да есте қалған керемет. Иә, күлкі күні, алдау күні. Мен бір әңгіме айтып берейін. Бұл енді бір керемет адамдардың бірін-бірін алдағаны. Жалпы осы қазақ өнерінде жүрген азаматтардың біразы біледі бұны. Кезінде болса тамаша ойын сауық отауының белгілі төрттігі Құдайберген Сұлтанбаев, Уайс Сұлтанғазин, Мейірман Нұрекеев, Тоқсын Құлыбек осы төрттікті әлімге дейін айтып, соған ұқсағымыз келіп, ұқсай алмай жатқан жайымыз бар. Соның ішінде Уайс Сұлтанғазин деген актер, тамаша ойын сауығының актері, және Әуезов театрында жұмыс істеді, өзі сондай ірі денелі тұлғалы кісі. Сол кісі гастрольдік сапарға әр жерге барған кезде, біреудің үйінде қонақта отырған кезде, сол үйдің асын дәмін жеп отырып, Алматыға келсеңіз, хабарласыңыз, жаңа оқуға түсіретін балаларыңыз болса, келіп көмектесе, ол бір керемет нәрсе ғой. Үйге келіп жатсын, жаңағы қатынасын екі ортаға оқуға түсуге көмектесе, мүйтіңіз. Жүрген жерге бір адамдарға қол ұшын беруге, Алматыға келсеңдер көмектесем деп сөйтіп айтып жүреді екен. Соны бір әңгімесін, сондай бір әңгімесін естіп қойған, ол да театрдың актері Бекжан Тұрсыз деген ағамыз бар. Ақылбай ақсақалдың кейіпкерін ойнайтын, шалдың даусын салып. Ол кезде сотовый деген жоқ. Уайс ағамыздың үйіне таң атпай осы бірінші сәуір күні телефон шалатын көрінеді. Ой, Уайс, айналайын, балам, амансың ба? Мынау жаңа пәленше деген ауылдан келіп тұрмын. Осы тұрғанда қазір мына неде тұрмын, саяхатта. Аялдамада тұрмын, бір қойдың еті бар, үйтіп әкелген. Осыны ауылдан әкелдім, үйіңе соғып кетейін, осыны бір оқуға түсетін бала бар еді, таныстырып кетейін деп едім. Қайда тұрсыз аға, осында еміне саяхаттатын. Уайс аға, болып қазір барам деп, машинесіне мініп алып баратын көрінеді. Әріздейді, беріздейді, таппайды.
Іздеп іздеп сандалып үйіне келсе тағы телефон шалады дейді. Ай уайспадам қайдасың, мен сені әлі күтіп тұрмын ғой. Аға, мен сізді бар таба алмай келдім ана жақта. Ойбай, мына қара сумка бар, бір қойдың еті, үстімде мынадай киген, мынадай киген, тура мынандай жазудың алдында тұрмын деп тағы кететін көрінеді ағамыз бар. Ол кезде жаңағы не жоқ қой, ұялы телефон жоқ, қайсысы деп іздеп табады. Ары іздейді, бері іздейді, басында шляпасы бар, жаңағы үстіне курткасы бар, қара сумкасы бар адам жоқ. Бүкіл қара сумкасы бар адамға жақындайды дейді жаңағы. Ойдан не шықпайды, былай қарайды, былай қарайды. Сөйтіп таппай сенделіп үйіне келіп отырса, бір екі сағаттан кейін тағы звондайды дейді. Ай айналайын, мен алып кетесің ба, кетпейсің ба? Мынау ет бұзылып кететін болды ғой деп. Ойбай ау, қайда тұрсыз деп жылдап. Сөйтіп үш рет неге барып, саяхатқа барып таппай кетті. Үш рет? Иә, таппай әбден давлениесі көтеріліп үйінде жатса, кешкісін тағы телефон шалады дейді. Ал мен сені күтіп күтіп қайтадан кетіп қалдым ауылға деп әбден жынына тиіп. Сода ашылан бір екі үш күн өткеннен кейін жаймен отырса, театрда отырса, Бекжан ағамыз өзі айтып берген осыны. Театрда уайс аға отырса, Бекжан ағамыз отырып жайлап қана шалдың дауысыменен салатын көрінеді. Абай алдамада тұр едім деп, сөйтсе жайменен ғана уайс аға бұрылып бетіне қарапты да тұра қуыпты. Бұл қаша жөнелген тұра қуып қым қиғаш ана жерде. Сөйтіп қатты ойнаған екен ол кісімен. О, керемет, міне нағыз алдау деп осыны. Иә, бізге дәл осы жерде телефон шалған көрермен бар екен, соны қабылдай кетейік. Алло, қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен Бауыржан Орган. Бүгін мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Алдағы күні күлкі қазір ғана өзім алданып, соны сіздерге қоңырау шалып отырмын. Мен Алматы қаласынанмын, атым Айна. Атыңыз Айна? Атыңыз Айна. Бізде де бір Айна бар. Білем, мен бұл Айна. Рахмет. Айна да жарқырап жүре бер. Ой, рахмет. Сол қазір маған өзімнің дос қызым звондайды. Сонда біздің жасымыз бәрі 40-тан асып кеткен ғой. Таң атпай звондайды, мен күйеуге тиейін деп жатырмын. Қызылдас болсын деп. Мен бүгін бірінші асыл екенім болып кеткен ғой. Оның үстіне күйеуге түстен кейін тиетін сияқты дейсіз ғой. Жиналып енді барайын деп жиналып жатырмын. Сіздің айтады ана көрші үйдің ана әйелдің қайнағасы бар екен, сол маған көз қап сөз айтып жатыр екен. Мен оның қызы семьясы бар екенін ұмытып кеткем ғой. Сол сөз айтып жатыр, маған соған күйеуге тиейін деп жатырмын дейді. Содан жиналып жатырып ойлап қоямын, күйеу бар сияқты едім, бұл қалай күйеуге тиейін деп жатыр, ол қайда қайнағасы деп. Сонда да барып көріп келейінші деп. Сонда да барып көріп келейінші. Мен жақын ғой, енді барсам мамасы сіңілдеріне звондап алдаған келінінің аяғы ауыр еді, сол кісі босанды деп түгелін шақырған. Сенді айтады, сөйтіп сендерді алдап шақырмаса үйге ешқайсыларың келмейсіңдер. Ай, бәрекелді. Осылай шақырып алмасақ. Сол енді той бастар жасайық деп отырмыз қазір осы күнге, сөйтіп қазір алданып отырмын, соны сіздерге айтайын деп. Одан кейін менің бала күнде осы 1 апрель күні бір алданғаным бар. Мектепте оқып жүрген кезде бізге балалар айтатын, ой, біз деген сиқырды күшті жасаймыз, сендер соған сенесіңдер ма деп. содан бір бала тұрып айтады, стенаға кім жүргісі келеді стенамен десті. Сөйтіп ешкім шықпайды, шықпайды десем, мен тұрдым да, мен түсіп көрейінші ол стенамен жүрген қалай болады. Стенаға жабысып тұр, аяқ қолдарын стенаға қой дейді, қойып тұрып сұрақ қойып жатыр, атыңды фамилияңкім бесінші оқысың деп бәрін айтып тұрсам, ең аяғында келіп, сіз деген андай психиатрический больницада жатқансыз ба дейді да. Сонымен бітіп қарап күлдім де, иә дей салып едім, бәке көрініп тұр дейді да. Мен ана стенаға жағып, ол жүрмейді ғой, ол стенадан ешкім адам жүргізе алмайды ғой. Бәке көрініп тұр деп қояды. Сосын айтады, бүгін 1 апрель ғой, мен неге оған сен, мен өзім негізі өмірімде өте сенгіш адаммын. Енді Бауыржан Ордаға сұрақ қояйын деп едім. Иә, тыңдап тұрмыз. Бұл кісі өзі күлкінің адамы, беделді адам. Әрбір программаларын бұл кісінің жібермей көремін, өзімнің ең бір сүйікті актерім десем де болады. Салмақты сондай өмірде
қандай сіз шынайы, қандай? Рахмет сізге, Айна. Жалпы өмірде қалайсыз дейсіз ғой. Сау болыңыз. Өмірде қандайсыз? Но, көптеген адамдар сұрап жатады. Ойбай, үйіңізде де күлдіргі шығарсыз, аузыңыз жабылмайтын шығарсыз, бірдеңе айтып отыратын шығарсыз деп. Шыны керек, сахнада болмаса, өмірде өте қарапайым, өте тұйық адам. Мысалы, мен жанұямда көп сөйлемеймін де. Енді белгілі нәрсе ғой, жанұяда күлдіріп бірдеңе айтпақ түгілі тіпті көп сөйлемеймін де. Өйткені анау театрда, репетицияда бүкіл энергияңды жұмсап, ойнап келгеннен кейін үйге келіп әрмен қарай тағы да соған тіпті шамам келмей ма. Мен үйде демаласыз, иә, мен үйде келіншегім күлдіреді. Былай өмірде келіншегім өте салмақты, көп сөйлемейтін, үйде мені күлдіретін сол. Одан кейін балаларымның аузы жабылмайды, маған ұқсаса керек. Біресе жаңа менің ойнаған рөлдерімді қайталап жүреді, біресе бір анекдотты ойластырып, екеуі бірдеңе жасап, жаңа розыгрыш жасаймыз бірдеңе деп. Сол жанұяма келген кезде соларға қарап отырып күлем. Солар күлдіреді. Үйде көп сөйлемеймін. Кішкене қолым босаса, жаңағы мен сценарий жазатыным бар. Кішкене қалам тартам, анамдау жазып, қағаздар жазып деген сияқты жаңа тамашаның сценарийлерін, интермедиа менеджерлер жазуға, сондайлар. Мен көбіне отырам, теледидар қараймын, бірақ үйде не болса соны айтып күліп жүретін не емес. Үйде енді орысша айтқанда үйде басқасы, яғни үйде кішкене сабырлымын. Үйде керісінше жұрт қонақта отырған кезде айтады, әйеліңіз үндемейді, сіз күлдіретін сияқтысыз ғой, әйеліңізге рахат шығар, күнде күлдіретін шығар. Мен айтам, қайта бұл күлдіретін мені деп. Өмірде енді сабырлаумын енді. Түсінікті. Сабырлы азамат. Бәке, мынау біздің студия 156 бағдарламасына бір жас толған, соның мынау қалған сарқыты. Уксус бірдеңе емес пе ішінде? Жоқ, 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 жоқ. Содан қалған сарқыт. Айна саған. Ой, рахмет саған. Туғаны дәмнен алып отырыңыздар. Бірдеңе ішуге қорқып қалдық қой, ішуге, жеуге. Жоқ, кәдімгідей сол. Сен май құйып әкеп беру керек еді. Сондай бірдеңе деп әуел жаймен деп қарап жатырмын. Ұйықтатып тастайтын дәрі бол осы жерде, студияда ұйықтап қалмайық. Иә. Айна оның дәмін сезген де жоқ. Анау соктың арасында араласып кетті. Не кетті аса? Күле беретін дәрі ғой. Іше бер, іше бер. Жоқ, енді қалай байқайсың, байқайсың. Жоқ, іше бергеннен кейін байқайсың. Бірақ оның жартысы кетті, ішіңе кетті. Жартысы ішіңе кетті. Аса. Жалпы ішке кететін нәрсе ма, жоқ па? Сіздердікі қалай болды? Бәке, Хамид. Мен білмеймін, бір түрлі ішімді қыздырып жатқан сияқты. Мен кетіп жатқан сияқты. Сенің ішіңді сол емес, басқа бірдеме қыздырып жатыр. Айна енді күмәнданып іше алмай жатыр. Енді күмәнданбай іше берсең болады. Бұл тек қана қыздарға әсер етеді ғой, жігіттерге әсер етпейтін шығар. Иә, енді әсер етеді. Азаю керек, сол кезде көрінеді өзі. Ішінде не бар? Айна, сенің түрің өзгеріп бара жатыр. А, кім болып бара жатыр? Түрің бар ғой. Түбінде бірдеңе бар ма? Түрің өзгеріп бара жатыр. Түрің деген қалай айтсам екен? Білмеймін, Нағима Есқалиева сияқты болып бара жатыр ма? А. Іштен шыққан жоқ қой сен. Бүгін тосып қыздарға арналды. Сиыр, сиыр құсап шықты. Өзі айтсын, қандай тосын сый екенін. Кетші барасың. Қан не екен? Енді бүгін Айнаға мен сіздерге өрттің соғын апарсам, Айнаға кетчіп қосылған өрттің соғы болды. Оның жартысын Айна ішіп алды, оны сезген де жоқ. Өрттің соғы араласып та кетті, сонымен ішке қарай кетті ғой кетчіптің жартысы. Ең болмаған ана пакетті жудың ба? Жуды, жуды. Жуылған ғой пакет. Жоқ, оны алып көремін де көрсету керек асан, ішінде не салғанын да. Ішінде кішкентай ғана кетчуптың пакеті бар. Ішін былай қарай көрсетуге болады. Мінекей. Мынандай ғана кішкентай. Осыны соққа араластырып ішіп отыр. Оның жартысын біздің Айна ішіп алды. Сондай бір тосын сый болды. Айна енді алданды бүгін. Иә, бүгін алданып қалдым осылай асан. Менікінде баклашын қақпақ жүр ғой. Хамид, ала я, ендеше. Мен сізден сұрағым келіп тұр. Негізі өзіңіз тойларда көп жүретініңізді білеміз. Оны жалпы халықтың арасында кең тарап кеткен анекдоттар көп. Мына тойда жұрттың барлығы біліп отыратын анекдотты айтып қалатын кездер болады. Сондай әзілдерді айтып қалатын кездер болады. Өтпей қалған кезде не істейсіз?
Енді мен ойлайым, елдің барлығы білетін анекдотты айтып жүрмеген сияқтымын. Мен қолымнан келгенше репертуарым өзгеріп, сосын арасында өзім бір сондай күлдірген әңгімелерді ұйқастырып өзім шығарып жіберетінім бар. Одан кейін үйде бір кітаптарым бар. 5000 анекдотты жатқа білем деп айта алмасам да, бірақ біреу айтып жатқан кезде аяғы есіме түседі. Енді 5000 анекдоттың барлығы миымда сақталып тұр деп айта алмаймын да, бірақ біреу бастаса, сол біліп отыратын кездерім болады. Сол орысша анекдоттарды қазақшаға бір тон теріс айналдырып, кішкене қазақшалап сөйтіп өткізіп, былай енді жұрт айтқан кезде жұрт күлмей қалып, ондай жағдай болған жоқ. Бір досымның несі есіме түсіп кетті осы жерде. Бір досым той басқарып тұрып, бір анекдот айтқан. Сөйтсе енді анекдот қызық болса керек, елдің барлығы күліпті. Сөйтіп айтып, бір-екі тостан кейін, кішкене шаршап тұрған болса керек, күнде той болғаннан кейін. Бір-екі тостан кейін жаңа анекдотты тағы айтыпты. Екінші рет. Ең қызығы айтып тұрып, мә, мен мынаны жаңа айттым ғой деген ойда тұрмын. Есіне түскен ба? Есіне түсіп тұр. Аузым айтып жатыр дейді. Ойым, мә, мен мынаны айтып жаңа айттым. Енді қалай бітіремін деген ойым басқа жақта тұр дейді. Сонымен мен автоматты түрде аузы айтып бітірген анекдотты, әрине жаңа күлген естіп алған халық енді күлмейді ғой. Сөйтіп айтып болғаннан кейін ешкім күлмепті. Содан қолыққа көшіп тұрып айтады дейді. Осы анекдотты мен жаңа айттым ау деймін. Бәрі, я, айттым десе, бәсе, ешкім күлмейді депті. Дәл осыны жағдай болған, сондай жағдайда, бұлай құтылып кеткен бір тамада досым бар менің, кәдімгі. Жаңа бірінші айтқан кезде, кәдімгі, бәріңіз күлмеді, тағы да сөйтіп күлемі деп ойладым деп айта салдым. Бізде хабарласқан көрерменіміз бар екен, қайырлы таң. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Жаңа ішкен соқтарыңыз дәмді болсын. Дәмді болды. Керемет, ерекше дәмді болды. Мен бұрынғы кезде бір мен айтып берейін дегенмін. Аха. Айтыңыз. Бұл мен көп жыл бұрын болған. Мен шешемді алдадым өзім. Өйткені біз әкемнің шешесі көкемнің үйінде тұрады, әкемнің інісінің үйінде тұрады ғой. Тұрған енді ол кісі бір 90-ға келіп қалған кісі болатын. Бір түсте жұмысқа келдік та, үйде подружкам бар жанымда. Екеуміз келіп, ана кісіні енді не деп алдасам, екенсем көрші апа бар екен жанымда. Екеуі жүн түтіп па бірдеме қылып отыр. Бір содан келдік те отырдық та, мамама айттым, мама, әжем қайтыс болыпты дедім. Қайдан білейін ол кісі деген. Отыра қалып тізерлеп, ойбай деп басып, тоқтата алмай жүгіріп барып, аузынан басып жатырмын. Өтірік айтам десем, ұрсып жүр, немене сен адам алдау күні құрсын деп ұрсып жатыр. Аузым қайта бастап, айқайлап ашып дейін. Ана енесін неғып біткенде, сонда жақсы көрген кішәкеміздің үйінде тұрады ғой. Ол бір көрші ауылда тұрған. Сол кісіні өлмеген кісіні өлтіріп тастап, бұларды неғып мамам деген жылап, артынан қойып, ұрысып маған, адам мен сөйтем ма, бүйтем ма деп. Соны бір есіме түсіп отқаны ғой, сендерге айтып берейін. Ой, бәрекелді, көп рахмет сізге, көңіл күйіңізді көтергеніңіз үшін. Міне, тағы да бір қарай. Ал енді бізде бір керемет ойым бар, осы бүгінгі тақырыбымызға орай. Сөзім көлеңкемет, бір қысқа бір нәрсе айтып берейінші әңгіме. Тез, тез. Жаңа ана кісінің ана әжем қайтыс болды деген есіме түсіп кетті. Біздің тамаша ойын сауық атауының актері Марат Көккөзов деген ағамыздың, енді қазір анасы марқұм болып кетті, жоқ, бірақ анасы да өте сондай сөзшең, не кісі екен. Сол бірінші сәуір күні өзінің 5 қызына телеграмма салыпты, мама скончалась деп. Сөйтіп өзін өзі сөйтіп, содан жаңа алыстағысы бар, жақындағысы бар, барлығы сәрелеп, лойбойлап, барлығы үйіне кірсе мамасы шай ішіп отыр дейді. Содан бәрі ұрыспай ма қыздар, мынауыңа есің дұрыс па деп, әйтпесе келмейсіңдер ғой деп, барлық қыздардың басын біріктіріп, бір күні үйіне жинап сөйтіп, қорықпа жайып, той мереке жасап, сонда өзі телеграмма салып жіберіп. Әйтпесе былайша шақырсам қолым болсын ма? Шешелерің қайтыс болды деп өзіне телеграмма салыпты. Ауылда отқан біраз апалардың құлағына алтын сырға болды бұл әңгімеңіз. Ал енді кеттік, бүгінгі тақырыбымызға орай біз кереметтей күлкілер бар. Елімізге танымал күлкілер, сол күлкілерді қазір біз жібереміз, сіз соны танып тауып отырасыз. Кімнің күлкісі? Дыбысын жібересіз, е? Дыбысын, аха. Ол қиындау екен. Аха. Кеттік, біріншісі. Бұл композитор емес. Кім? Бұл
Так, бұл дем жинап алып келетін. Иә, меніңше бұл Нұрлан Испан. Ой, бәрекелді. Қошым ат. Дәп дәп таптыңыз. Кет қарғарай. Дәп дәп. Бұл Нұрлан Испан болды. Это ж тебе не поезда. Это ж тебе не поезда. Өте танымал. Өте танымал. Ең тезгілігі бұл Қазақстандағы. Иә, бұл Тұрсынбек болу керек шамасы. Ой, бәрекелді. Кет. Тұрсынбек Қабатов. Тамаша. Шапалақ ұрып қойса алсам. Қолың бос қой. Ал кеттік. Екінші, үшінші. Сол енді елдің бәрі солай да айтты ғой бізді. Мақпал апамыз ғой. Бәрекелді. Сіз дауысынан таныңыз ғой жоғалды күлкісінің бұл кісінің дауысында күлкісінде. Ал кеттік енді міне. Танымау мүмкін емес дейсіз ғой. Иә. Нағыз күлкілердің қоразы. Мен итеріп жатырмын, мен итеріп жатырмын. Ол енді тука ғой. Е, оны жан төлен дейді. Ал ары қарай кеттік. Бұл қазақтың бір туар актрисасы Әмина Өмірзақова анамыз. Әрекетті тура таптыңыз. Ал ары қарай кеттік. Бұл Шымкент шоудағы Берік. Шынымен де Беріктің бұл күлкісіне қарап отырып күлесіз. Берік тұрсын. Берік жаңағы сахналық әйелдің аты кім еді? Күлпаш. Күлпаш. Соңғы күлкі бізде. Тағы бір жіберейік ба? Тағы бір жіберіңізші. Әдемі күлкі? Иә. Күлкі әдемі. Күлкі әдемі. Осы күлкісіне орай оның тықылдақ деп дегенде аттары болды. Маржан... Арапбаева дейді. Жоқ, Арапбаева емес. Маржан тықылдақ қой ол. Маржан тықылдақ. Маржан Сұлтанбай, демек дұрыс. Қошамет. Бәрін таптың ба? Бәрін таптыңыз, керемет. Маржан қазір көрінбейді, сондықтан кішкене ұмытып қалдым дейсіз ғой сондықтан. Қазір көп көрінбей, көп естілмей кетті ғой. Ал енді бәке, бүгінгі күнге бүкіл еліміздегі бізге бүгінгі кереметтей таңғы лебізіңізді паш етіп жіберсеңіз, оған дейін асан тамақты алып келсе. Тамақ жейміз бе? Ойбай, тамақ жейміз. Би болады қазір біраздан кейін. Бәрі бізде. Енді тілек айтатын болсақ, не дейміз? Біріншіден осы хабарға, осы арнаға, сіздердің шақырғандарыңызға, сіздердің басшыларыңызға мыңда бір рахмет дейміз. Жемістеріңіз, өнердің жемісін көре беріңіздер, кәсіптеріңізден берекет табыңыздар, таңыртпай халыққа осындай керемет, позитивті бір көңіл күй сыйлап, керемет күлкілеріңізбен, әңгімелеріңізбен осылай үнемі қалай айтсам болады, жақсы көңіл күйге бөлей беріңіздер. Ой, рахмет. Бағдарламаларыңыз өсе берсін, өркендей берсін. Бүгінгі күлкі күні, қазақша енді алдау күні дейді, алдар көсенің туылған күні деп жатамыз. Күлкі күні барша осы қазақ еліне, қазақ жұртына құтты болсын дейміз. Денсаулықтарыңыз мықты болсын дейміз. Аналарымыздың шелегі түкті болсын дейміз. Аналарымыздың шелегі сүтті болсын, жігіттеріміздің жүрегі түкті болсын дейміз. Жеңгелеріміз жылына екі рет жүкті болсын дейміз. Деніміз сау, әрқашанда күліп көңіл, керемет көңіл күймен өмір сүреді. Керемет. Сізге де рахмет. Тамақтың дәмін татсаңыз болады. Өзіңіз бағасын беріп. Жігіттер, мен мына екі билетті біздің бағана таңғы 6-дан бағдарлама басталғанға дейін барып автовокзалда туысқандарын күтіп тұрған жігітке бергім келеді. Мен оған бергім келіп тұрған жоқ. Сен кімге бергіңіз? Мен өзім әкеткім келіп тұр. Өзінің таң атпай баласын алдаған. Негізі біз алдаушы едік қой ата-аналарды, иә, сабаққа қатысты. Иә. Ал бүгін ата-анасы баласын алдапты. Бірақ баласы мен сабаққа кетіп қалған. Сол ханымға береміз. Иә. Неге керісінше болады өмірде? Баласы ой, бүгін сабақ жоқ мама деп жататын болады. Әрине, әрине. Бұл анасы керісінше. Онда Диана ханымға берейік. Ал бәке, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге шын алғысымыз шексіз. Мынау жейтін нәрсе емес, өте дәмсіз. Нашар мен айтамын, керемет, өте дәмді болыпты. Рахмет. Ал енді алғысымыз осы ас мәзірін бізге дайындап берген nomnom.kz-ге және де біздің осындай жүргізушілердің әдемі болып отыруына түрткі болған Terranova және де lamoda.kz сайттарына алғысымыз шексіз. Әр таңдарыңыз тек күлкімен атсын. Сау саламатта болыңыз. Сау болыңыздар.